ал енді бастайм. Қайырлы кеш, құрметті серіктестер. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Алматы қаласынанмын. Біздің Века Limited-нің International деген компаниясына 2020 жылдың қазан айында осында белсенді болып жүргізіп және зерттеп осы серіктес болып жүрген бірімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз WebToken Traffic-тің жаңа бинар жобасы, жаңартылған қандай өзгерістер бар, соның бәрін біз қазір зерттейміз, көреміз, қандай сұрақтар болса жауап, мүмкіндігінше жауап береміз. Естілуім қалай? Егер де естілу дұрыс болса, бір кері байланыс десеңіздер жақсы болушы еді. Плюс немесе 10 таңбасын қойсаңыздар өте керемет, жақсы болар еді. Сұрақтарыңыз болса дайындап қойыңыздар, мүмкіндігінше жауап беремін. Ал енді бастайық. Бүгінгі тақырыбымыз WebToken Traffic, яғни бүгін осы бізде керемет жобалардың бірі болып саналып жатыр. Себебі қазір бізде өте белсенді түрде және жақсы дамып келе жатқан осы WebToken Traffic деген жоба. Ең алғашында ол осы былтыр 2019 жылы күз айында немесе жылдың аяғында осы проектімен бастаған болатын. Керемет, өте күшті проект болды. Қазірде бізде жаңартылған бинар болып жатыр. Бинар деген өздеріңізді білесіздер. Бинар деген бұл екі тармақты және тармақтан ветка, орысша ветка деп айтады ғой, деген екі жақтан қосылған жаңағы табыстардың бірі болып саналады. Мен негізі осы бинар дегеннің аса сондай белсенді жаңағы адамдарының бірі емес деп саналамын. Себебі қазіргі осы біз WebToken Traffic-тегі бинардың өзінің қандай мүмкіндіктерін барып көріп, осы менің табыс көзі бар екенін көріп жетіп жатып, сондықтан да қазір мүмкіндігінше зерттеп, осы басқа жақтан қарап, мүмкіндіктері қандай болған, бар екендігін түсіндіріп, және өзімде түсініп, және өзім жақыннан келе жатқан серіктестерге көрсетіп, оның қандай табыс көзі бар екенін өзімнің көзім жетіп, сіздерге үлестіріп көрсетіп жатырмын. Өздеріңіз білесіздер, біз осы бинарда екі тармақты болып құрылған. Ол жерде бізде бір керемет нәрсе, сіздер егер де осы белсенді қатысатын болсаңыздар, өте табыс көздері өте көп. Мұнда 5 түрлі табыс көзі бар. Ал егер инвестор ретінде жаңағы өзіңіз депозит құрып, депозитіңізден өзі табыс табам десеңіз, онда да осы жерде белсенді емес, жай ғана инвестор ретінде де қатысуға болады. Осы біздің бинардың ерекшелігі осында. Яғни мұнда тек қана жаңағы депозиттарыңыз $100 жоғары депозит ашсаңыздар, өте керемет табыс табуға болады. Табыс енді қарастырайық. Мына қараңыздар, бізде негізінде 4 түрлі тариф бар. Бұл бірінші, мысалы, стандарт, екінші премиум, люкс және максимум деген тарифтар бар. Осыған қарай бізде өздеріңіз қарап тұрсаңыздар, осы жаңағы слайдта депозиттің бағасы, мысалы, стандартты $100 $5000 дейін аралығындағы 0,8% беретін, 220 күнде жұмыс істейтін депозит екен. Күнделікті сіздерге 0,8% беріп отыр. Тек қана осы демалыс күндері жаңағы табыс саналмайды. Қалған күндері болса, күнделікті дүйсенбіден жұмаға дейін барлық табыстары осы 220 күнде ішінде жұмыс істеп отырады. Сол сияқты премиумды қарап тұрсаңыздар, бұл жерде кішкене 0,1% болса да көбірек, және оның жұмыс істейтін уақыты, депозиттің мерзімі
250 күн болып саналады. Қарасаңыздар, мында 5001 доллардан бастап 20 000 долларының аралығындағы депозиттер екен. Сол сияқты люксті қарасақ, бұл жерде депозиттің мерзімі 280 күн, және депозиттің жағы бастамасы 21 000 аралығынан 40 000 долларға аралығындағы жағы не салымдар. Оның бірақ та несі күнделікті табатын табысы пайызы 0,95% болып саналады. Сол сияқты максимум бізде ең сондай керемет 1% пакет бар. Бұл күніне 1% береді және 310 күн жұмыс істейді екен. Оның жағы сомасы 40 001 доллардан бастасаңыздар және жоғары ары қарай осы пакеттің несін үлесін көресіздер. Міне осы жерде әр адам қандай депозитке салады өзі таңдайды. Өздеріңіздер білесіздер, бізде WebToken Profit-те екі монета бар. Век монетасы және Райда токен деген бар. Осы жердегі барлық депозиттер ерекшелігі біздегі алдындағы WebToken Profit-тің айырмашылығы, егер де алдындағы WebToken Profit-те век болатын болса, қазіргі таңда бізде райдамен есептеледі. Соны ескеру керек. Барлық осындағы жазылған несі жағы табыс көздері барлығы райдамен есептеледі. Міне қарасаңыздар таңдалған тариф өздеріңіз жаңа айтып кеткендей инвестиция райдамен салынады. Яғни райдамен есептеледі. Өздеріңіз байқасаңыздар WebToken Profit-тің сайтын ашқан кезде ол жерде райданың бағасы жазылады, яғни бір райда 6 долларға тең. Және сол бойынша есептеу керек. Мысалы, егер де ең кіші депозит ашамын десеңіздер, 100 долларды 6-ға бөліп, сонда 16,166 болып шыға береді. Осы аралығында бізге сонда райда монета түрінде санап депозитті ашуға болады. Осы жерде осыған көңіл бөлсеңіздер жақсы болады. Енді пайданың бәрі доллармен төленеді, бірақ райдамен ауыстырылады, яғни конвертация болады. Апгрейд жасауға болады, қайталап инвестиция жасауға болады. Қолданатын инвестиция кем дегенде 10% мөлшерінде болу керек. 10% мөлшерінде. Соны ескерте жүру керек. Кем дегенде. Яғни 10%-дан қалған депозитіңізде 10% жоғары болады. Енді егер де сіздердің мысалы сәйкес инвестиция сомасы жеткен жоғары тарифте инвестиция жасаған сайын, апгрейд жасаған сайын сіздің жағы салған жағы инвестицияңыз жоғары тарифтен асып кетсе, мысалы 5000 доллардан асып кетсе, сіз автоматты түрде жоғары тарифке көшесіз. Жаңа алдындағы айтып кеткен тарифтің жаңа алдындағы мына тарифке осы келесі тарифке көшіп кетесіз. Егер де осы депозитіңіз 5001 депозитін ашып кететін болса, апгрейдтен жасап, онда сіз келесі тарифке көшіп кетесіз автоматты түрде. Оның бәрі жаңағы сайттың есептеуінде болады. Және мынандай бір шарт бар. Тиісті депозит растау кезінде, яғни мына тұрған шарт, бұл өткен WebToken Profit жобасындағы бізде болған өзінің ранг бойынша қалған адамдар болатын болса, серіктестер өзінің сол рангты жағы толтырып, депозитін ашып, растау почтасын беретін болса, сол дәреже рангысын қойып қояды. Бұл осы жерде мына кішкене ескерту бар. Жаңартылған WebToken Profit-те. Яғни қарасаңыздар, мына тиісті депозит растау кезінде бар дәрежесінде сақтау үшін, яғни салым дәрежесі бойынша талап етілетін кем емес инвестиция жасау керек.
яғни сол мысалы жаде болып грант болатын болса, қандай $500 ма, $500-ға сол инвестиция жасау керек, оны ары қарай почтасының кабинетін бәрін берсеңіздер, сол рангты тіркеліп ары қарай жұмыс істеуге, және бұл бинар, яғни веб-токен трафик жобасын ары қарай серіктестерге айтып және табыс табуға болады. Осындай мүмкіндіктер бар. Енді қарайық, серіктес депозиттердің екілік бонус. Бізде мына жерде мынандай бір табыс көзі бар. Егер де сіздер, мысалы, тек қана инвестор ретінде боласаңыз, онда жағы айтып кеткен күнделікті, мысалы, 0.18%-дан бастап, жағы стандарт түрде сіздердің депозиттеріңіз жұмыс істейді. Ал енді активті серіктестер бар болатын болса, өте командасы бар жағы сондай белсенді қатысып, осы жерде табыс көзін тағы да көрем десеңіздер, онда мына жерде лицензия алып, өзіңізге тағы да жағы табыс көзін ашуға болады. Бұл бинарлық бонус деп аталады. Яғни сіздердің бұлардың бинарлық болып күнделікті табыс табуға болады. Яғни сіздің мына жерде бинар болғаннан кейін екі тармақты болып, бір тармақ мына жерде бізде филиал деп аталды. Филиал емес, енді тармақ немесе командаңыз, иә, кіші екі жақтан бекітіліп, да, мысалы, бір веткаңызда, енді осы айтайын, веткаңызда несі товар көлемі аз болатын сол веткаңыздан, сол жаңа командаңыздан 10% түсіп отырады табысыңыз. Осының ерекшелігі осында. Енді мына жерде көбінесе бинармен қатысқан серіктестер шығар деп ойлаймын. Сондықтан да осы жерде мүмкіндіктерді көріп, жаңағы бонус 10%-дық түсініп жатыр деп ойлаймын. Себебі осы айтқанда с малой ветки товарооборот 10%. Осы кіші неңізден, тармағыңыздан 10% күнделікті алып отырасыз әрбір жаңадан қосылған серіктестеріңізден. Есептеу бойынша жаңа 10% алуға болады. Енді ол үшін не істеу керек? Ол үшін лицензияңыз $50 алуға болады. Және мынандай бір есепке салу жағы ескерту керек. Бізде мында жерде X3 фактор деген бар. Яғни сіздің салған депозитіңізден, мысалы $500 сатсаңыз, X3 дегеніз $500-ды 3-ке бөліп, $1.5-дан аспау керек. Барлық салған табысыңыз астыңыздағы тұрған серіктестер қосылғанда аспау керек. Яғни сол сіздің депозитіңізге көңіл бөліп, қалай депозитіңіз кем болмау керек, та сіздің табыс сіздің астыңыздан тұрған табысыңыз сіздің депозиттен асып кетпеуі керек. Міне осыған мұқият көңіл аудару керек. Енді екінші, егер де лицензияңыз $300 ашатын болсаңыз, онда тағы да бір көл мүмкіндік ашылады. Себебі бірінші жолдан бірінші өзіңіз серіктестеріңізден тағы да қосымша пайыз табасыз. Және мына жерде біздің X 3.5 фактор дегеніміз, яғни сіздің депозитіңіз 3.5-нан кем болмау керек, осыған байқау керек. Осы жерде тағы да лицензия сол сияқты $10,000. Бұл жерде X4 фактор, лицензия $3,000. Бұл X4-те 5 фактордан аспау керек. Барлық лицензияларыңыз қарап тұрсаңыз 200 күнге арналған. Екілік бонус раға ауыстырылады. Яғни барлық сол жерде конвертация кабинетіңізде айырбастау ретінде оның бәрін жасауға болады. Осыған көңіл бөлсеңіздер жақсы болады. Қазір енді ары қарай слайдтарды көріп, оның бәрін жеке-жеке танысамыз. Көрейік. Мұны жаңа да айтып кеткен сызықтық бонус деген болады. Яғни анау бинар, алдындағы бинар бонус болатын болса, мына жерде сызықтық бонус. Сызықтық бонус дегеніміз
бұл екінші, үшінші және төртінші лицензия алғаннан басталады. Мысалы, бірінші лицензиясын алсаңыз, егер бірінші лицензия $50 алсаңыз, ол жерде сіз сызықтық бонус алмайсыз. Тек қана бинарлық бонусты аласыз. Ал егер де сіз екінші лицензия, яғни $300 алсаңыз, онда сізде екінші бонус, бірінші қосылған астыңызда серіктестеріңізді қосылған бірінші жолда 5% жағы табыс алуға болады. Әрбір адамның, әрбір серіктестерінің салған депозиттерінен 5% алып отырасыз. Ал егер де үшінші лицензия алсаңыз, $1000, онда бірінші және екінші жолдан, бірінші жолдан 5%, екінші жолдан 3% алып отырасыздар. Жол дегеніміз бұл, орысша айтқанда линия. Бізде мына жерде қазақ тілінде жағы орыс тілінің термині мен қазақ тілінің термині кішкене жағы үйренушілікті бойынша айтып отырам. Оған енді айтпаймыздар, кішкене түсінікті болу үшін, әйтпесе біз көбінше орысша презентация беріп үйреніп қалғанбыз. Линия деп, мына жерде біз қазақшаға жол деп соны кішкене түсіндіріп айтып келе жатырмыз. Сол сияқты жағы төртінші, егер де лицензия $3000 алсаңыздар, онда жағы бірінші линиядан, екінші линиядан және үшінші линиядан табыс алуға болады. Яғни жағы орысша айтқанда глубина дейді ғой, тереңдіктен, тереңдіктен серіктестерден жаңа табыс қосымша алуға болады. Яғни бірінші жолдан 5%, екінші жолдан 3% және үшінші жолдан 1% табуға болады. Әрбір салған жағы бинардан болсын және жаңадан қосылған серіктестерден пайда табуға болады. Жаңағы айтып кеткен, бұл жерде де сызықтық бонустың бәрі ра монета бойынша айырбастылады. Яғни барлық есептеулері бәрі ра монетамен есептеледі. Біз алдында айтып кеткендей, біз WebToken Profit осы компанияда болғандықтан, және біз криптоиндустрия несінде жүргеннен кейін, осы қауымда жүргеннен кейін, біздегі жүрген барлық валютамыз вебте және райдамен сөйлейміз. Мен ойлаймын, ол жағынан түсінікті болар деп. Қазіргі таңда белсенді түрде мына қазір жағы жаз айында барлығы кішкене отпускқа келіп демалыста жүрген сияқты, бірақ өте жақсы кезең. Себебі қазіргі таңда біздің вет валютамыз мен райданың бағасы өте әдемі, өте күшті болып жатыр. Егер де мүмкіндік болса, оны алуға да және сақтауға жөн деп мен есептеймін. Себебі бізде біздің қалымыз ол инвестиция мен, яғни инвестиция деген бұл тәртіп, тәрбие деген сияқты өзімізде жағы нетіп алып, тәрбиелеуіміз, дисциплинаны құю. Себебі инвестиция ол жағы бір айда емес, екі айда емес, бірнеше жылға созылып кетуі мүмкін. Енді қараңыздар, мұнда тағы да бізде мынандай ең соңында өткен аптада бізде өте күшті тағы да бинардан басқа бізде жаңа үш табысты айтып кеттім. Бірінші, егер сіз инвестор, жай ғана инвестиция болсаңыздар, жаңа инвестор ретінде алсаңыздар, күнделікті пайыз алуға болады. Одан кейін, егер де сіз активті және өзіңізді белсенді қатысып, жаңағы осындай активті тағы да табыс аламын десеңіздер, лицензиялы бинардық табыс алуға болады. Және егер де лицензияның бағасына қарай жаңағы серіктестерінен жаңа депозит ашылғандарын сол жаңа сызықтық депозит ашуға болады. Және тағы да бізде жаңартылған осы деп жаңадан қосылған, ол ешқай жақта жоқ, және стейкинг деген, яғни сіздің табыс сан тағы да осы жай ғана жатпай, оны қайтадан жаңағы өзіне күнделікті ой жаңа стейкингге қойып, және табыс әкелетіндей райда стейкинг қосылған.
Бұл өте керемет, себебі мне былайша айтқанда, орысша айтқан два в одном, иә. Бұл жерде егер де тек қана инвестор болсаңыздар, тек қана осы тапқан табысыңызды, күнделікті тапқан осы тапқан табысыңызды қайтадан стейкингке қоюға болады. Ол күнде, егер де 4 айға қоятын болса, 4 айға қойылатын болса, ол күніне 0,3% беріп отырады. Қандай керемет. Ол жерде ұсыныс беріп отыр. Қарап тұрсаңыз, мына жерде тағы да два в одном болып тұр ғой өзінде. Өзі күнделікті, мысалы, жағы несін бойынша пакеттердің несі бойынша инвестиция ретінде күнделікті бізге не пайызды беріп отыр. Және жиналған жағы өзіміздің табысымыздан тағы да стейкингке қойып, немесе тағы да жағы қоса стейкинге қоюға болады. Яғни ол да сізге райда монетасын тауып отырады. Күніне 0,3% күнделікті түсіп отырады. Қарап тұрсаңыз, мысалы қараңыз. 4 айға, 4 айдан асып кетсе, онда 4 айдан 8 айға дейін болатын болса, күніне 0,4% түсіп отырады екен. Яғни, біз айтамыз, бұл орысша айтқанда долгосрок. Кішкене былай бір жылға, немесе бәлі бір жылға ретінде оны жұмсамай, тек қана осы да күнделіктен тапқан табысыңызды қайтадан стейкингке қоятын болса, ол да күніне жағы осы мөлшерінде пайыз жағы табыс беріп отырады. Ал егер де 8 айдан бастап, күніне 0,5% түсіп отырады екен. Қандай керемет. Енді бұл стейкингті мынадай шарттар бар. Стейкинг бойынша депозит аптасына бір рет қана ашуға болады. Мысалы, сіздер мына бүгін жұма ма? Осы жұма күні бастасаңыздар, келесі жұмаға дейін тағы да бір жұма күні ашсаңыз, келесі жұманың жағы өткеннен кейін қайтадан сіз стейкинг қоюға болады. Осы жерде стейкинг лимиті жеке депозиттен 5 есе артық болмау керек. Яғни сіздер мысалы $1,000 ашатын болсаңыздар, 5,000-нан аспайтын нені салуға болады. Стейкингке қоюға болады. Тек қана табыстан емес, тағы да егер де сіз өзіңіз қосып биржадан алып стейкинг қойсаңыз, өзіңіз райданы сатып алып стейкингке ашуға болады. Осындай мүмкіндіктер беріп отыр. Стейкинг ең аз мөлшері бір райданан басталады. Өте керемет. Мүмкіндігі өте жақсы. Мында да қарап тұрсаңыз, жай ғана жатпай ақша райда күнделікті стейкингке қарап, ол да сізге нені ашып отырады екен. Мүмкіндікті ашып отырады. Қандай керемет. Осы жаңадан жаңалықтар болып жатқан осы мүмкіндіктер. Бұл бір. Екіншіден, бұл енді бесінші табыс. Егер де бұл жағы алдындағы тек қана инвесторларға байланысты болатын болса, мына тұрған бинарный стейкинг бонусы, бұл жағы белсенді серіктестерге арналған. Өздеріңізде әр келген уақытта белсенді бола аласыздар. Тек қана лицензия алсаңыздар болды, мына да бинарлық стейкинг қосылады. Яғни сіздің мысалы белсенді қатысушылардың жаңадан қосылған серіктестерден өздері стейкингке қоятын болса, ол кіші жағы неден тармақтан, кіші тармақтан 15%-ға дейін не табыс алуы. 15%-ға дейін. Мысалы, ең басында айттық, бинарлық қосылған кезде ең болмағанда $50 лицензия алған кезде 10% дейдік, иә. Ал енді бинарлық стейкингке 15%-ға дейін не алуға болады. Табыс
алға болады. Яғни, жағы, серттестеріңіз, сіздің бірінші, екінші, үшінші жолдағы жағы, командаңыздың астындағы стейкінге қоятын болса, солардың кіші тармақтан 15% алуға болады. Осындай мүмкіндікті беріп отыр. Яғни қарасаңыз, стейкинг бойынша серттестерді есептеу бинарлық бонус кіші тармақтан көлемнің 15% құрайды. Стейкинг бойынша бинарлық бонус X факторы іске қосылған кезде депозиттер бойынша бинарлық бонуспен жинақталады. Мына жерде X фактор барлық табыстар саналуы мүмкін. Сондықтан да көбінесе жағы неге қарап, қалай десе, өзіңіз кабинетіңізге қарап, жағы X фактор ойына жағы қарауын керексіз, яғни ол не істеу керек. Толтырып депозитті ашу керек. Толтырып, яғни тағы да үстінен депозитті қосып реинвест жасап көбейту керек. Сонда сіздің табысыңыз да және сіздің жағы барлық қосылған асылда болған дүниеңіздің барлық табысыңызды мүмкіндіктеріңізді жинап аласыздар. Яғни ол жоғары кетпейді. Сізден асып кетпейді. Бұл өте керемет. Және ранг сәйкес стейкинг бойынша тәулік шектеулері, тәуліктің шектеулері. Мына жерде ранг бойынша жаңағы $500 стейкингтері аспау керек. Соған байқау керек. Яғни, мысалы, партнердің $500, жады 750, аметист $1000 сол стейкингі аспау керек. Соған байқап қарау керек. Енді бізде өздеріңіз білесіздер, ранг бойынша бізде сыйлық ақылар береді. Бұл барлық сыйлықтар өткен жылдың профит бойынша басында біз айтып кеткенбіз. Мына жерде жетістіктерге арналған рангтар бар. Үлкен команда құрған кезде бізде компаниямыз өзі сый беруге сондай жағы жомартты. Сондықтан да осы жобаға көңіл бөлсеңіздер, өте керемет жоба. Қазіргі таңда бізде осы жағы бинарымыз жағы жақсы жұмыс істеуде. Мүмкіндіктер өте жақсы және бұны тереңдігін түсінгеннен кейін, оның табыс көзін көбірек жағы түсінгеннен кейін, осы жерде жағы қомақты болса да өзімізге депозит немесе инвестиция немесе табыс алуға болады. Барлық қалай сөзбен айтсаңызда да мына жерде өзіңіздің қаржы жағдайларыңызды жақсартуға болады. Мұны айтайын дегенім осы. Егер де сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, кімге не түсінікті, мүмкіндігінше жауап беремін. Қандай сұрақтар бар, чатта ашсаңыз да болады. Осы жерде сұрақтарыңыз, кімге қандай сұрақтар бар, кімге не түсінікті ма, түсініксіз ба, сұрақтарыңыз бар болғасын, біздің компаниямыз қайда бара жатыр, не істеп жатыр деген ойларыңыз туындау жатқан шығар. Оның бәрін біз естіп жатырмыз, көріп жатырмыз. Жағы өзіміздің программа бойынша жобалаған 15 жылға бойынша программа бойынша біз келе жатырмыз. Өте кереметтенет жақын арада жаңалықтар болады. Соған кішкене құлақ салып қояйық, зер салып қояйық. Себебі қазіргі өте жақсы мүмкіндіктер бар. Және век алуға, райда алуға өте үлкен мүмкіндіктер бар. Бағасы өте керемет. Өздеріңіздер крипто қауымда көріп отырсыздар. Қалай біресе өсіп, біресе кеміп жатқан. Сондықтан да оған қатты күмәндамаңдар, бәрі жақсы болады. Кімге қандай сұрақтар бар, сұрақтар жазсаңыздар жақсы болады. Бәрі түсінікті ма? Сұрақ қойыңыздар. Қандай сұрақтарыңыз бар? Күмәндарыңыз бар шығар, соған жауап берейік.
Так, трактор бар ма, жоқ па? Так, мен айтарым, осы мүмкіндікті өткізіп алмаңдар. Өте керемет мүмкіндіктер болып отыр. Инвестор болу кәдімгі тәртіп, ол кәдімгідей шыдамдылық, ол кәдімгідей стратегия қойып, өзі қайда бара жатқан, не болып жатқан, қандай армандыға жету үшін не істеу керек екенін, өте сондай әрбір адам өзі стратегияны құру керек, жасау керек. Сондықтан сол стратегия бойынша жүрсе, арманына және мақсаттарына жетеді деп ойлаймын. Тағы да сұрақтарыңыз жоқ қой деймін, иә? Егер де сұрақтарыңыз болмаса, сұрақтарыңыз бәрі түсінікті болса, осымен қош сау болыңыздар. Кездескенше ары қарай барлықтарыңызға жақсылық, денсаулық тілеймін. Қазіргі заманда өте сонда өзіңізге не болу керек, ахуат көзбен қарап ары қарай дені сау болып, ниетіміз түзу болу керек. Ал енді қош сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болмаса, кездескенше барлықтарына рахмет айтам. Қатысқан үшін, уақыттарыңызды бөлген үшін. Қош сау болыңыздар.